жер бетінде 6000-нан астам тіл болса, оның ішінде қолданыстағы мемлекеттік статусы бар тілдер, және жойылу алдында тұрған тілдер де бар. Тіл тағдыры, ел тағдыры дейтініміз содан. Қазақтың сардаласы қандай кең болса, тілі де дәл сондай бай. Әсіресе соңғы уақыттарда ұлттық киімдер, қазақы үлгіде жасалған түрлі бұйымдар сәнде, қазіргі заманның тілімен айтқанда тренд болып жатыр. Ал қазақ тілінде сөйлеуді сәнге айналдырсақ ше, әдемі болатын сияқты. Алайда өз ана тілімізде сөйлеу үшін жалған сәннің қажеті қанша, біздің тіліміз мұндайға мұқтаж болатындай деңгейде емес қой. Атырауда өткен ұлттық құрылтайда Қасым Жомарт Тоқаев ана тіліміздің бүгінгі жайы мен тіл мәселесіне қатысты түйткілді мәселелерге тоқталды. Президент мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейте түсу мемлекеттік саясаттың басты бағыттарының бірі екенін айтты. Елімізде қазақ тіліне деген сұраныс жыл өткен сайын артып келеді. Қазақ тілі бизнестің, ғылым мен техниканың тіліне айнала бастады. Бұл үрдісті одан әрі дамытудың ең тиімді әрі төте жолы ағартушылық. Тіл жанашырлары деген сөзді бәріміз естідік, бұл анық. Ал шынына келгенде олар кімдер? Ал біз ше? Сонда қазаққа қазақ тілінде сөйлеу үшін арнайы мамандар, болмаса адамдар бас қатыратын болған ба? Шынында еліміздегі қазақ тілінің мәртебесі қандай? Қазақ тілім, ана тілім, тілімізді дамытатын заман келді расында. Көп жастар талап етуде, ризамын. Сол қазақша ғана білем десем, жоқ бізге орысша міндетті түрде дейді. Күлеріңді не жыларыңды білмеймін. Қазақша сөйлеп, қазақша өмір сүрейік. Қазақша сөйлеу үшін TikTok, Instagram, YouTube-ты қазақшаға ауыстыру керек. Егер де біз қазақ деген ұлт болып тұруды тілесек, қарнымыз ашпас қамын ойлағандай тіліміздің де сақталу қамын қатар ойлауымыз қажет. Бұл 20-шы ғасырдағы қазақ рухани мәдениетіндегі көшбасшылардың бірі болған Ахмет Байтұрсынның айтқан сөзі. Міне, тіл жанашыры деп осы тұлғаны айтуға болады. Өйткені ол дәуірде тіліміз қорғауға шынымен мұқтаж болды, ал қазір заман өзгерді. Еліміз тәуелсіздік алды, ал туған тіліміз әлі де жанашырлықты қажет етеді. Көп жағдайда тілге қатысты даулы мәселелер қоғамдық орындарда жиі көтеріледі. Бұған мысал, мейрамханада даяшының қазақ тілін білмеуі, немесе керісінше орыс тілді қонаққа қазақ тілінде жауап беруі қоғамдық көліктерде адамдардың бір-бірімен жаға жыртысып қалып жататын жайттарды алсақ болады. Осы жерде мына бір Facebook қолданушының пікірін көзіміз шалды. Айтқаны жөн ақ. Қазақ тілін мемлекеттік тіл дәрежесіне көтеруге кім қарсы? Ол кафедегі даяшыларды қуалап жүріп, кешірім сұрату немесе дүкенге барып ұрыс шығару емес. Мемлекеттік тілде бірінші кезекте мемлекеттік қызметкерлер сөйлеу керек. Талапты депутаттарға, министрлерге, президентке қою керек. Солар сөйлесін. Қалғандары жағдайды көргенде үйреніп шығады. Тіл мәртебесі, тіл тағдыры жалпы қазақ тілінің қолдану аясы жайлы айта берсек көп. Себебі бұл мәселе тәуелсіздік алғалы 33 жылдан бері айтылып келеді, әлі де айтылады. Қазақты ұлт ретінде қалыптастырған әлемге танытқан ана тілін таза сақтайық. Біздің айтарымыз осы.